Нью-Йорктан бас прокуроры Дональд Трампты сотқа берді. Прокурор Ақштың экс-президентін көптеген алаяқтық жасады, жалған ақпарат беріп, салықтан жалтарды деп айыптап отыр. Ал бұрынғы президент өзіне айып таққан Джеймсті жұмыстан шығарып, адвокат мәртебесінен айыру керек, тіпті заңгер мамандығынан қуып жіберу қажет деді. Вашингтондағы тілшіміз Нұрбек Бекен тарқатады. Осы аптада Нью-Йорктың бас прокуроры Летиция Джеймс Дональд Трампты 3 баласымен қосып қойып сотқа берді. Ақштың бұрынғы президенті 2011-2021 жылдар аралығында қаржылық есеп бергенде алаяқты жасаған деп айыпталып отыр. Жалған ақпарат беріп салықтан жалтарды, активтерін қомақты етіп көрсетіп, арзан несие алды дейді. 214 беттен тұратын прокурордың айыбында Трамптың 3 үлкен баласының да аты жөні бар. Олар компанияның бұрынғы директоры Аллен Вейсельбергпен бірге тергеуге шақырылған. Бас прокурордың айтуынша, 23 активтің құны шектен тыс жоғары көрсетілген және оның кеңсесі осыған ұқсас 200-ге жуық мәлімет тапқанын айтып отыр. Бірақ республикашыл Дональд Трамп демократ прокурордың айыптарымен келіспейді. Бүкіл уақытыңды менің ізіме түсіп кетіргенше ойлан. Иванка өте жақсы адам. Олым, кіші Дон да, Эрик те жақсы адамдар. Шектен шыққан радикалды Джеймс Нью-Йоркты құртып жатқан баскесерлер мен қару-жарақ сатушылардың ізіне түсу керек одан да. Қарашада Америка халқы өз таңдауын жасап, қазіргі саяси топқа кімнің кім екенін көрсетеді дейді Дональд Трамп. Естеріңізге салайын, қарашаның 8-і күні АҚШ конгресінің сайлауы өтеді. Бұл президент сайлауының алдында болатын аралық сайлау деп аталады. Негізгі тартыс демократтар мен республикашылардың арасында өтеді. Сондықтан осы саяси кезеңде республикашылар барынша көп дауыс жинауға тырысатыны анық. АҚШ-тың бұрынғы президенті соған үміт артып тұрғаны байқалады. Өйткені ол 2024 жылы екінші қайтара президенттік сайлауға түсуді жоспарлап жүргенін айтқан болатын. Нұрбек Бекен, Хабар 24, Вашингтоннан.